Парламент мәжілісінің әлеуметтік мәдени даму комитетінде астаналық үлескерлердің де мәселесі қаралды. Кезінде баспаналы бола қаламыз деп, бар ақшасын тұрғын үй құрылысына құя салған үлескерлердің талайы алданып қалған болатын. Мемлекеттің араласуымен бұл төңіректегі даудамай, әйтеуір ептеп өз шешімін тапты. Комитет төрайымы Дариға Назарбаева келеңсіздіктердің бәрі үлескерлік тұрғын үй құрылысын реттейтін арнайы заңнамалық құжаттың болмауынан деп атап өтті. Үкімет қаулысына сәйкес, кейін мемлекет қаржысы есебінен үлескерлердің шығыны өтелді. Өзге бірде бір елде мұндай міндет жоқ. Отырыс барысында бас прокуратура, қаржы полициясы, сондай құрылыс және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық агенттігі өкілдерінің баяндамалары тыңдалды. Сосын 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні тұрғын үй қатынасын реттейтін қажетті заң жобаларын әзірлеу жөнінде шешім қабылданды.